Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Зейін Шараби достар. Бүгін мен сіздерге керемет программа көрсететін боламын достар. Алып кеттік. Ол программа мынандай программа. Бұл программаның аты Мемасик дейді. Осындай приколға істеп қойған. Мысалы, біз ішінде адам таңдаймыз. Так, достар, бұл программаның ссылкасы төменде болады, достар. Бұл программаны жазып алыңыздар. Так, мысалы, біз мына әжені таңдайық. Үлкейтейік, үлкейтуге бола ма? Так, достар, үлкейттік. Енді біз очки қояйық. Очки. Так, біз не қойсақ екен? Очки қояйық, міне. Міне, достар, осылай келістіріп күшті болып қойық. Болды. Енді біз ішінде шапка жарасам екен. Так. Ой, мына шат қозғалып қойыппын. Так, шапканы мен басына қоям. Ой, достар, мен шапка керек емес сияқты. Так, енді біз ішінде осы әжені зат істеп қойдық. Сәндедік. Ішіне енді темекі қояйық. Кішірейтейік темекіні. Ой, үлкейтіп жіберіппін. Міне, достар, темекі шегіп тұр. Енді түтін қояйық. Міне, достар, дайын. Енді біз ішіне так, не қойсақ екен, а? Так, біз деген татуировканы қояйық. Кішірейтуге бола ма екен, а? Болмайтын сияқты, алып тастайық. Так, бұл программада осындай маска бар екен. Мынаны қойып қояйық. Сосын біз мынаны қойып қояйық. И болды, достар. Дайын все. Осындай программаны, достар, сіздер де жазып алыңыздар. Осымен менің видеом аяқталды. Бұл видео егер де сіздерге ұнаса, лайк басып, және менің арнама тіркеліңіздер. Сіздермен болған мен Зейін Шараби. Сау болыңыздар. Лайк басыңыздар. Подписаться етіңіздер. Пока-пока, чао.